Шинжаң өлкөсү тарыхтан бери көптөгөн улуттар конустанып келген кут мекен. Онда кылең уйгур, казак, кыргыз туңгандар мекен этип келген. Алтай Тянь-Шань чыңдары жан-жагын коршоп жататын, жери шурайлы, шөбү шүйгүн, мал чарбачылыгына өтө колайлуу, жеринин түгүн тарса май чыгатын керемет аймак. Шинжаңнын алкаптуу аясында өтө көп улуттар бейбит кумур кешип, малын багып, жерин эгип, бакыттуу кумур кешип келген белгилүү. Кытай коммунисттер 1949 жылдан бери осы Шинжаңга өз бийлигин эркин жүргүзүп, улуттаралык катнашты әжептәуір сактап, әр улуттун тилине, динине, курп әдет салт санасына курмет этип, Шинжаңдагы Кытайдан башка улуттардын да салт дәстүрүн сактап, адамдардын динге сенүү сенбөө эркиндигин колуна берип келди. Кытайда узак жылдар бийликте отурган Мао Зайдун сонау 60-жылдардын ортосунда Кытайда маданият төңкөрүшүн жүргүзүп, бай чарба, орта чарба, кедей чарба деп элди тапка бөлүп, Гуоминдан өкмөтү кезинде аукатты болгондордун сазайын бергени тагы белгилүү. Сол бир жылдар Кытай жеринде кургак урандычылык пайда болуп, бай чарба, орта чарба тукумдары көрмөгөн корлукту көрүп, талай өлгөнү да чындык. Ал содан 50 жылды артка тастап, дәл казыргыдей улуттук Кытай эмес болгону үчүн жазыкты болуп, өз көрөсүн көргөн 21-чи гасырдын касирети Кытайда тагы басталды. Осыдан чамамен 20 жыл бурун Шинжаң өлкөсүндө улуттар ынтымагы кандай эди? Бир Кытай өзүндөгү башка бир улутту басына алуучу эмеди. Кытайда Кытай коржалары бөлөк, уйгур коржалары бөлөк, казак элди мекендери бөлөк, салт дәстүрү сакталган, ауыл ауылда мешити бар, казак мектептери де бөлөк болду. Әр улут өз тилинде окутту. Ал казак мектептеринде кылең казак мугалимдер сабак берип келди. Бир сөз менен айтканда, куда да тыныч, кудагый да тыныч, эч ким заңсыздыкка бармайт. Элдин карны ток, кайгысы жок эди. Ал казыр не болду? Кытайда Кытай бийлиги Шинжаңдагы уйгурларга каршы күрөшүн колго алганына шамамен 15-20 жылды жүзү болду десек, дәл казыр өзүндөгү Кытайдан башка улуттарды, мисалы казактарды, туңгандарды, кыргыздарды, тагы башка усак улуттарды кысканына 3 жылдын жүзү болуп барат. Бул жолу Кытай өзүнүн чын пердесин жыртып тастап, ким болсаң ол бол, сен Кытай болмасаң күмәнді ел эмессің, соның ішінде мұсылман болсаң тіпті де жамансың деп қарап, Шинжаңдағы Кытайдан өзге ұлттарды жазықсыз ұстап, оларға қолдан қылмыс жасап, концлагерлер мен түрмелерге тоғытты. Қазір Шинжаңнан осында келген бір жарым шынын айтып жүрген қазақтардың баяндауына қарағанда, Үрүмчүдөгү Ардашау, Сэнши казы базарлары саудырап бос калган. Кезинде бака шабакылдап, кала көркүн кыздырып жататын уйгурлардан эмге бирөөн таппайсың. Эгер сәти түсүп, Шинжаңдагы орталыгы Үрүмчү, Санжы, тагы башка үлкөн калаларга бара калсаң, күн бою издеп, бир улуттук аскана таппайт экенсиң. Казыр кулжанын кайнап жаткан уйгур лар ашкан дөңмөлөдөгү кара базарлар өлү тирлик кешип мүлгүп боштур дейт. Сонда ондагы 10 миңдаган саудагерлер кайда? Олардын көзүн ким куртуп жиберди? Олар кайда кетип калды? Казыр Левлусунун шаймагында казактар мекен ететин жерлерде канча адам жазыксыз устарып, көнсүрлагерлер мен түрмөлөрдө отур. Бул чындык эмес пе? Күндө эстип, көрүп билип отурмуз. Анау жылдардын Шинжаңдагы уйгурларга кыргыйдай тийген Кытай казыр казактар чогурлук мекен эткен үч аймакка дал сондай шүйүлүп, көптөгөн казак жигиттерин устап, соттоп жатыр. Жуукта гана Алтай аймагынын бир нече гана ауданынан 89 казакты кара кол деп
алдын 21 жылға, артын 3 жылға соттап жібергенін көрдік. Қазақтың осы бір өрімдей жігіттерінің Қытай түрмелерінен аман шығуына кім кепілдік береді? Егер Қазақстанның сыртқы істер министріне, президент аппаратына, Нұр Отанға, Қалайберді батыстың адам құқықтарын қорғау ұйымдарына дәл бұрынғыдай арыз жазып, Шинжан өлкесінде Қытай билігі жағынан зорлық-зомбылық көріп жатқан туысқандарымыздың жағдайынан дер кезінде хабардар етіп тұрмасақ, көп ұзамай қазақ халқы шоғырлы қоныстанған іле қазақ облысының үш аймағындағы қазақтарды да қазіргі біз көріп отырып орнын сипап қалған үрімжідегі ардашау сәнші қазы құлжадағы дөңмәліні кесіп өтетін жататын ұйғыр қазы қарабазарларындағы мыңдаған он мыңдаған ұлттардың орнын сипап қалғанымыз сияқты қазақтар шоғырлы қоныстанған үш аймақтағы елді мекендердің бос қалғанын көріп жағамызды ұстауымыз әбден мүмкін. Қазір біздің арамызда Қытай сұмдығын сағас сайын ашып әлем елдеріне құлақтандырып отыратын Серікжан Біләсір жоқ. Егер біз қазақтар Қытайдағы тума туыстарымызды жоқтамай босаңсып қалсақ, онда Қытайдағы тума туыстарымыз біртіндеп жоқ болып кеткелі тұр. Тұрғанын біле жүргеніміз жөн. Сондықтан әр қазақ өз туыстарын жоқтап құзырлы органдарға арыз жазып, оларды аждаһаның аузынан құтқарып қалайық ағайын. Қытайдан келіп жеткен хабарларға қарағанда, бұл күндері Шинжан өлкесінің Қашқар, Қотан аймақтарында жетім балалардан аяқ алып жүре алмайды екенсің деп ашына жылаған бір адамның сөзін естіп, іштей ашынып қатты тебірендім. Әй Алла, Шинжандағы 3 миллион қазақты Қытай генетикасынан сақтай көр деп тілеге таға ағайын. Құрметпен жазушы Құнанбай Байженұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.